Шымкенттегі Сайрам өзенінің суы арнасынан асып, жағалаудағы үйлерге жетіп қалды. Қазіргі арақашықтық шамамен 3 метрде. Тұрғындардың айтуынша, өзен суы соңғы жылдары күрт көтеріле бастапты. Алайда ол кезде ешкім мән бермесе керек. Енді жауапты мамандар ұзындығы 300 метрде бөгет тұрғызып, қауіптің алдын алуға кіріспек. Тілшіміз Талғат Исламұлының материалында. Мархаба есімді ауыл тұрғыны әр күнді үреймен өткізіп жүр. Сайрамның тасыған суы баспана іргесіндегі сарайға жетіп қалған. Дәл осындай көріністі көрші үйлердің аулаларынан көруге болады. 11 жастағы екі бала осы жерде қайтыс болған. Менде балдарым вайымдап осы қауіпсіздіктің алдын алса деп вайымдаймын жас балдарымды. Қорқыншылық ғой, уже жүрек ауруға шалдыңсым ғой. Өзен суының жағалауды шая бастағанына 5 жылдай уақыт өткен. Қазір лай су үйлерге бірнеше метр жерге жақын келді. Тұрғындар өзеннің арғы бетіне де өте алмайды. Өткен Қаратау мен Еңбекші аудандарын жалғайтын көпір апаттық жағдайда тұр. Құтқарушылар алдымен осы көпірді жөндеген соң жағалауға бөгет салуға кіріспек. Қауіпті жағдайда болғандықтан біз 2019 жылы бұны әкімшілік тарапынан бұл мәселені көтерген болатынбыз. Бұл мәселені қазір шешімін тапты. Түркістан облысының жолаушылар көлігі, тасымалдау көлігі басқармасының да 350 миллион теңге ақша қарастырылған. Жаға бекіту жұмыстарында қазір бізде қалалық әкімшілік тарапынан бұл жобалық сметалық құжаттардың барлығы дайындалды. Енді бұл жұмыстарды осы 1-2 айдың ішінде толығымен бітіріп, қауіпті деген 8 үйдің қасындағысын бірінші кезекте істеуіміз керек. Мына көпіріміз тұрған мына екі ауданды қосып олар қазір мынау жұмыстарын бастайын деп отыр көктемде. Осы көпірді толық капремонттан өткізеді. Мына жағын мына 300-400 метр біздің жақты төтенше жағдай арқылы біз ремонт жұмыстарын бастайын деп отырмыз. Бұл бір апта көлемі ішінде болған қаржы бөлінеді. Жағдайды әзірге тұрақтандыруға мүмкіндік болғанымен көктем мезгілінде ушығуы мүмкін. Құтқарушылар өз кезегінде тиісті шаралардың оған дейін жасаларын айтып, халықты сабырға шақырып отыр. Талғат Исламұлы, Нұрмұхан Бекмұратов, Шымкент, Хабар 24.